Достар, Іскер азамат тобының YouTube пен бизнес максимум курсының бүгін ең маңызды сабағы. Бүгін біз сіздермен монетизацияға қосылатын боламыз. Сондай-ақ Google AdSense анкетасын толтыратын боламыз. Ең алдымен видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде Іскер азамат YouTube каналына подписация жасап, қоңырау батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Жақсы видеоларды ең алғашқылардың бірі болып сіз көретін боласыз. Және түсінбеген сұрақтар бойынша комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыз. Жақсы қаралым тілеймін. Творческая студия YouTube-ға кіреміз. Кіргеннен кейін монетизация мынау ақша белгісінің үстінен басатын боламыз. Сәлеметсіз бе, Іскер азамат? Подайте заявку на участие в партнерской программу YouTube деп тұр. Монетизация қосылғанға дейін қандай іс-әрекеттер жасау керек екенін таныстырып өтейін. Ең алдымен сізде 1000 тіркелуші болу қажет, 1000 подписчик болу қажет, сондай-ақ 4000 сағат немесе 10 миллион шорт көрілімі болу қажет. Және двухэтапная аутентификация, яғни 2 рет қорғаудан өту қажет, және соблюдение правил сообщества, яғни қат алмасу кезінде өрескел қателіктерді жіберіп алмауыңыз қажет болады. Енді осы жерден подать заявку дегенді басайық. Яғни монетизация берудің, өтініш берудің 3 түрлі этабынан өтуіңіз қажет. Осы жерде бірінші танысу, яғни ознакомьтесь основной не деп тұр, условиясымен танысу. Енді осы условиясымен мұқият танысып шығуымыз қажет. Шыққаннан кейін міндетті түрде я принимаю условия партнерской программы на YouTube дегенді басамыз, дағыны принять дегенді басамыз. Галочка бізде орындалды. Енді екінші шартпен танысамыз. Сізде у вас есть аккаунт AdSense деп тұр. Сізде егер бар болса, я деп жауап бересіз. Егер жоқ болса, нет, мне нужно создать новый аккаунт дегенді басасыз. Мысал үшін қазір бізге Google AdSense жоқ, біз бірінші рет тіркелейін деп тұрмыз. Одан кейін нет, мне нужно создать новый деп басамыз. Сосын бізде далее деген батырманы басамыз. Міне осы жерде выберите аккаунт деп тұр. Мен ашайын. Іскер азамат gmail.com дегенге ашайын. Google AdSense. Міне осылай ашылады. Ваш сайт деп тұр. Осы жерде автоматты түрде өз не қылып тұр. Получайте больше от AdSense. Осы жерде AdSense-тен сіз постоянно хабарландыру алып тұрғыңыз келеді ма дегенге я дейсіз, немесе жоқ, постоянно ескертудің қажеті жоқ дейтін болсаңыз, онда нет дегенді басасыз. Біздің жағдайымызда қазір нет дегенді басамыз. Келесі кезекте өзіміздің елімізді таңдайтын боламыз. Бұл жерде әрине біз өзіміздің Қазақстанымызды іздеп табамыз және Қазақстан мемлекетін таңдайтын боламыз. Келесі кезекте бізде условия, яғни келісім шарт шығады. Осындай ұзақ келісім шарт шығады төменгі жағында. Я принимаю дегенді басамыз. Создать аккаунт. Так, информация о клиенте деген. Тип аккаунт физическое лицо. Да, физическое лицо. Наименование, адрес дейді. Индекс. Мынау жерге индекс теруіміз қажет. Өзіңіздің тұрғылықты мекен-жайыңыз бойынша индекс енгізесіздер. Мысал үшін менде 160 911. Область менде Түркістан. Город менде ауыл. Дарбаза ауылы деп жазам. Мынау жерге мен Сарыағаш ауданы деп жазам.
дегенге өзіңіздің облысыңызды жазасыз, город дегенге егер сіз қалада тұрмайтын болсаңыз, ауылда тұратын болсаңыз, міндетті түрде ауылдың адресін жазасыз. Мысалы үшін мен Дарбаз ауылында, Сарыағаш ауданы дегенді толтыратын боласыз. Өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз бойынша аудан толтыратын боласыз. Одан кейін вторая стройка адресы дегенге осы жерге Момышұлы 20 номер телефон енгіздім. Міне осының бәрін енгізіп болғаннан кейін отправить дегенді басамыз. Сосын сізде осындай жазба шығады. Настройканы жалғастыру үшін шамалы тосыңыз, біз сізді тексереміз дейді дағыныз, сізді творческий студияға жібереді. Және творческий студияда сізде осындай жазба көрініп тұрады, яғни тексерісте деген сөз. Араға көп уақыт салмай, міне менде екінші кезеңде де галочка қойылды. Көп уақыт алған жоқ, сондай 12 сағат алған жоқ, бір 6 сағаттың көлемінде электронды почтаға хабарлама келіп, сразу галочкасы қойылды. Сосын ар жақ қарап үшінші рет тексеріске жіберілді, және ол да көп уақыт алмай галочкасы келіп, міне электронды почтаға осындай SMS хабарлама келді. Творческий студиядан монетизацияға қосылған туралы SMS келді. Енді мен видеоларды қалай қосу керек екендігін қазір сіздермен. Вы стали партнером YouTube. Начать дегенді басамыз. Получайте доход от рекламы подписчика премиум стандарт. Выключить дегенді басамыз. Я принимаю продолжить деген батырманы басамыз. Және бізде осы жерде осылай шығады. Далее деген батырманы басамыз. Енді осы жерде монетизация уже жарияланып қойған видеолар үшін, барлығы үшін қосасыз ба, әлде кейбіреулеріне ғана қосасыз ба дейді. Мен осы жерде барлығына қосам деген басамын. Монетизировать все дегенді басам. Міне шортс видеосында монетизацияға қосамыз қазір. Начать деген батырманы басам. Выключить деген батырманы басам. Одан кейін я принимаю условиями принять деген батырманы басам. Міне бізде шортста жаңағы өзіміздің неміз видеоларымыз екеуі де активны қосылды. Енді оны қосылған қосылмағандығын біз тексеру үшін контентіға кіреміз. Контентіға кіргеннен кейін міне мына бір жерде доллардың суреті тұр, барлығында тұрма тұрған жоқ па, соны тексеріп шықсақ болады. Яғни барлығында тұрған болса, сіздің видеоңыздың барлығы осы монетизацияға қосылды деген сөз. Міне барлығында қазір доллардың белгісі тұр екен. Енді осы жерде шортс деген бағдарламаны да қараймыз. Өкінішке орай біздің шортсымыз осы монетизацияға қосылған жоқ екен. Үстінен сызық тұр. Неге десеңіз, монетизация отключена дейді. В видео не показывает реклама. Бұл жерде реклама көрсетілмейді, сондықтан да қосылмады деп тұрған екен. Ал бірақ видеоларымның барлығы міне монетизацияға қосылды. Міне сізде осылай өздеріңіздің YouTube'тағы каналдарыңызда монетизацияға қоса аласыздар. Осылай YouTube арқылы табыс тапқыңыз келсе, кері байланыспен ең оңай тәсілдермен үйрететін 0-ден бастап табысқа шыққанға дейін YouTube-пен максимум курсын ұсынамын. Және бұл курсқа қазіргі таңда үлкен жеңілдік болып жатыр. Осы курсқа жеңілдікпен жазылып үлгеріңіздер.